қалыңыз қалай? Жақсы. Бізде ерекше жағдай болған, иә, естеріңізде болса, құрметті көрермен, Талғатқа, Талғат Мырзаға оның әріптесі Зарина келген еді. Және алдыңғы бағдарламада арақатынасты жалғастырған, яғни таныстықты. Ал енді қалай, қандай жаңалықтарыңыз бар? Еше кездестік, Зарина келмес. Нұрғали атамыз не деп жатыр өзі? Оның ең хабар болған жоқ, бірақ... Әзірге бәрі тыныш дейсіз ғой. Тыныш, е, анам келіп айтқан жоқ. Ренжіп отыр деп. Кешім сұрадым ғой. Басымды иеп. Зарина шақырайық. Жарайды, шақырайық, е. Сағынып отыр екен біздің Талғат Мырза. Зарина, келіңіз ортаға. Қош келдіңіз, Зарина. Өте әдемі болып тұрсыз бүгін, ерекше сұлу. Рахмет. Иә, кеше кездесу болды дейді, соған қарағанда кездесулер жиі болып жүрген сияқты, иә? Болып тұрады, иә. Әлде мен қателестім бе? Екі рет кездестік, бар болғаны. Солай емес па? Иә. Талғат аға, өзіңіз бастап айтып бересіз бе? Қайда барып жүрсіздер? Кеше кездестік, иә. Тамақтануға бардық, сөйтіп Заринмен сөйлестік. Жұмыстан көп қол босамай жүр екен, содан аз уақыт бір жарым сағатта кездесіп, фотоаппаратына пленкасын сатып алып. Негізі кездесу кеше қызық болды. Видеоны көреміз, одан кейін мүмкін ары қарай тарқатып айтып бере жатарсыз бізге, иә? Жарайды. Біз енді көрейік бірге, қандай кездесу орын алады. Сәлеметсіздер ма? Зарина екеуміз қыдырып жүрміз. Сәлем! Аха, ал енді. Бұл сол кешегі тамақтанудан кешегі, иә, суреттер. Енді бір әңгімелер болды ма, білмеймін енді. Бірден кейін суырып жатырмын, суырып жатырмын, бірақ еш нәрсе жоқ. Кеше біз алдында Талғат өзін ішіндегі мінезін айтылмаған заттарды айтса, кеше мен сөйледім. Бүкіл кеш Талғат мен тыңдап отырды, болды. Өйткені маған суық тиіп қалған кешін арғыны. Содан кеше онша мазам болмай, дәрілер ішіп, мені былай айтқанда емдеп отырды. Рахмет. Тезірек сауығып кетіңіз. Бірақ қазір бәрі жақсы сияқты? Жоқ, бүгін жақсы, иә. Кеше емдеді ғой. Оған соған қарағанда жақсылап бір сорпасын беріп, иә? Рахмет. Біз шоколад ішіп жатып, дәрі іштік. Шоколад? Араластырып жібердік. Енді отбасыларыңыз не деп жатыр? Туыстарыңыз, туғандарыңыз? Қарсылық танып жүрген ешкім жоқ па жалпы таныстыққа? Мен жақтан ешкім жоқ, ал Талғат жақтан білмедім әлі. Жоқ, қарсы болатқан жоқ. Ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Так. Айтпайсың ба, сенің анаң жағынан туысқандарың айтты деп, Талғат екеу сай келеткен деп. Сай келеткен. Мен осыдан бастау керек қой әңгімені. Сен айтып қойдың ғой. Анасы жағындағы туыстар айтқан, иә? Иә, мамам айтып жатқан. Осы қалаулымға келгеннен бастап, менің туысқандарым қарап отыр екен. Күтпеген жағдай. Бізді көре бастады, иә, демек? Иә. Күшті. Және сіздерде бір үйлесімділікті байқады. Бір-біріндеріңізге жарасасыздар деп жатыр. Ондайды айтқандар көп болады. Иә, бар. Сіздер өздеріңіз айтып, бірақ өздеріңіз сенбейтін сияқтысыздар үйлесімділіктің барына. Иә. Ал, иә, қатысушылар көмекке келеміз дейді. Жоқ, мен жаңағы тақырыптан кейін кішіне шаршы қаппын, соған кішіне мұйым даңылдап кетті. Әлі сол жақта қалып қалдыңыз ба? Иә, жадыраға. Мен просто былай айтқанда жаңағы жігіт туралы келді ғой, үміткер болып. Ернар. Ернар. Неліктен ол келіп, мынау прямой эфирда соның бәрі айтқанын, мен өзім түсінген жоқ. Ол жігіттің істеген нәрсесі деп жатылмайды ол жігіттікке. Пиар ретінде де келген жоқ, бірақ ол, білмейм, халықтың көзінше оправдаться дейді ғой. Өткен көріп тұр, то, что біздің қыз ол үміткерді таңдамайтын, сол үшін сухим выйти из воды. Әдем істеген жоқ, жігіттік сезім істемей кетіп қалды, соған кішіне өзім, кішіне ренжіп тұрмын. Намыстанып отырсыз. Намыстанып отырмын.
Мен неге үндемей отыр дейсің ғой, Диана? Иә. Yeah. Альмира айтып жатыр, Шаке, сіз 2 сағат бойы сөйлепсіз. Біз қашан сөйлейміз деп, кәдімгі ренжіп отырды. Бағана қолын асқараға кеу тура микрофонға таласып, Шахмырза дұрыс айттыңыз. Жарты сағат бойы қаласып. Және мен былай айтайын, бүгін енді мен сөйлеуді тоқтатайыншы, мимика мен ақ жүргізе берейін. Сен өзің саған тапсырдым. Онда қиын болатын сияқты, сіз сөйлемей тек қана мимика мен отырсаңыз. Білмеймін, қатысушылар шыдамай қалатын сияқты. Апалар енді шақ керіп қашанда дұрыс айтады ғой, айтыңыздаршы. Иә. Деп енді мен де шақ керімді жақтап қояйын, мақтап қояйын. Әйтпесе, Альмираның бір жақсы сөзі бар ғой, қасқырдың аузы жесе де қан, жемесе де қан деген, сол сияқты. Маған арнаған мақал ғой ол. Негізі, иә, мойындаймын ондайды. Қасқыр болдық қой. Не, жалпы Шахкер Мырза 2 сағат бойы сөйлегені рас қой, енді ары қарайын, бері қарайын, ешкім сөйлемеген қой, соған Шахкер Мырза айтатын ғой. Сіз сөйледің, сөйлемей қойын деп қойса сөйлеп атсыз деп. Бірақ айтқан пікірлерінің бәрі орында, оған 100% қосыламыз, 200% қосыламыз. 40 минут оны қалған жадырау. Мақұл, 20 минутын жадырау. Сонда үміткер 5 минут мақұл бәрін санақ қойды. Енді осы возможность пайдаланып, бір сұрақ қойып, пікір айтып алайын. Рахмет, Диана ханым, ескеріп, елебесіз келіп жатқандарыңызға. Талғат Мырза, қош келдіңіздер. Зарина, өте сұлусыз, өте керемет, айтудан жалықпаймыз. Бірақ Талғат ағаға қазақшасына қарап кете, бүйтіп нет қалам да, бір шашап кетем, бүйтіп қиналып кетем да, сөйлеп жатқан кезде енді. Андай сөйлеу нелеріңізді, мәнеріңіз енді пока үйреніп жатсыз ғой енді. Мүмкін сіз бұлар бір аузынан шыққан кезде адамның сондай бір ішімнен бүйтіп кетемін да, дұрыс айтты, деп кетемін да бәрін. Молодец, бірақ дұрыс үйреніп жатсыз. Бірақ мен бір түсінбейтін, как будто сіздер ара қатынасты біреу бір қинап қойғандай жалғастырып жүрген сияқтысыздар да, екеуіңіз де көздеріңізден от байқамаймыз. Ол бір емес, екі емес, бәрі байқап отыр да. Бір егер от байқалса, бүйтіп жалынмен қараймыз да, о, қыз деген кәдімгідей айтып жатыр, әңгімелеріңізге қызықты болар еді. Енді мүмкін жаңадан келгендікі шығар сіздікі, бірақ бір от байқалмай жатыр да көзіңізден. Соны түсіндіре кетесіз ба, Талғат Мырза? Альмира, мен айтып кетейін, рахмет, иә. Өйткені біз айтамыз ғой, мені кейбір адамдар түсінеді. Мен бірінші ойлау қабілетім менде орыс тілінде ғой. Оның бәрі мен қазақша тіліне аударамын. Ол да уақыт, оны жеткізу керек. Ол жеткізгенде, иә, кейбір кезде дұрыс жетіліп кетеді. Кейбір кезде дұрыс жетілмей кетеді. Сол уақытта шығар кішкене. Альмира, мен сіздің сұрағыңызға жауап берейін. Сен рұқсат айта беріңіз, әрине. Сіз айтып жатсыз, көздерінде от, жалын білінбейді деп. Біз до этого біз бірге жұмыс істедік. Мүмкін сол кезде біз уже сөйлескен кезде отымыз жанған шығар. Қазір біз... Жоқ, енді басында сіз келген кезде екеулеріңіздің айтуларыңызға да қарағанда ол кезде бір махаббат, жалын емес, әшейін бір таныс, бір жай ғана коллектив ретінде араласқан дүниені айттыңыздар. Ол кезде махаббат жалын туралы айтқан жоқсыздар. Сол себепті біз сіздерде махаббат жалынын бір екі үш кездесуден, тем более бұрыннан таныс адамдарға күтеміз да сондай махаббат жалынын. Соған қарап айтып жатқан ғой, әйтпесе бір нетіп жатқан жоқпын. Тем более бір ерте келіп, тез келіп, тез үйреніп кеткеніңізде бізге жақсы ғой, Талғат Мырза. Соған айтып жатқан ғой, тем более өзіңіздің танысыңыз екен деп енді. Сезім. Біз енді жас емеспіз, прямой эфирда кішкене ол кішкене ұят нәрсе сияқты. Бірақ жалын көрсету ұят болса, онда не үшін келгендеріңіз онда, иә. Мақұл, рахмет. Иә, нечон? Жеттік ау әйтеуір. Зарина ханым, қош келдіңіз. Жалпы Талғат Мырзаға сұрақ қойғым келіп отыр. Талғат Мырза, негізі анаңызбен сөйлестіңіз ба? Зарина ханымның қызы туралы болашақта бір соның септігі тиіп, ара қатынас тоқтап қалмайды ма деген сияқты бір сұрақ болып тұр да. Атамен дейсіз ба? Мамаңызбен. Анаңызбен. Анаммен. Жоқ, ол көріп жатыр ғой. Бірақ айттым ғой оның алдында. Ана маған мені қолдайды. Ол айтты ғой, осы жасқа келдің, таңдадың, енді сезім ашылып кетсе неге біз сенің екеуіңіздің ортаңызда неге біз тұрамыз деп айтты ғой. Өзің біл, өзің көр, біз сені әрі қашан да қолдаймыз деп айтқан. Ол мен қолдайды. Ақыр соңында таңдауды жасайтын өзіңіз, иә, сонда. Түсінікті, рахмет. Жанна ханым. Талғат Мырза, Зарина, сізге ортақ сұрақ. Енді сіз 3 жыл бұрын соңғы кездесу болды. Және де қазір кездесіп жатырсыз. Осы бұрынғы мысал үшін сіз үшін Зарина, және қазіргі Зарина. Есть ли отличие, және де оның
өзгерісі бар ма? Және де өзгересің ішінде сізге жаныңызда жақпайтында байқадыңыз ба? Ну, мысалы, шығы изменения. Өзгерістері бар. Я, yeah, yeah, сол. Я, yeah, өзгерістері бар ғой. Қазіргі уақытқа зырейдің қарап тұрмы ғой. Мүлдем жақсы жақа айналған. Өзгерген. А сізге, Зарина, сұрақ, Талғат ағайын бойында өзгерістерді көрдіңіз ба? Иә, өзгерістер бар. Өйткені ол кезде біз бір жұмыста істедік. Жұмыста тек қана көрге бергеннен кейін адам басқаша болып көрінеді. Ал қазір біз жұмыстан тыс сөйлескеннен кейін уже басқа жағынан танып отырмын. Рахмет. Жанна ханым, Талғат аған, Талғат ағай деп жатыр, да? Бірақ жасы қателеспесем, сізден кіші е, Талғаттың? Мен асқарғанды басынан, как это, ну, көнгенен кейін уже аға-аға деп кеттік. Жасы 18-ді ғой. Просто мен болсан, кішік бол дейді ғой енді. Кішірейіп жатқанды. Дұрыс енді қыздың жасы қашанда 18 ғой, е, Жанна ханым, дұрыс. Бұте, былай сөз сұрап отырды, мен айтайыншы, мен айтайыншы деп. Бүгін толқын екеу бірде киім киіп алыпты, қандай жарасымды десеңіздерші. Ол киімді қалай киіп алды дейсің? Негізі Азиз киген оны. Содан кейін толқынның киімін көрді де, Азиз досым деді. Жаңағыдай болды. Азиз сөйтіп киімдерін, үміткерлерін тарата берсе, Азиз не боласың енді? Жоқ, Азизді, Азиздің үстіне мен мынау Азиз кетін. Сосын біз тұрып жатқанда Азиз айтты да, бауырым, мен мынаған келсе екеуің жарасың деп. Өзі айтты. Өзі айтты. Деген дос. Ақ көңіл дегенде достыңа рахмет, бауырым. Тағы қандай киімдерің бар деп сұрады. Жа, Алла разы болсын, бауырым. Тағы сөз деп. Жа, аяқ киім нормально кеше алып. Жалпы, қош келдіңіздер. Бірінші сұрақ сізге. Сіңіліңізге Асқар аға туралы айттыңыз ба? Сіңілім айтпасам да көрді өзі. Көрді да? Сені Асек нормально отырып көріп жатыр. Енді шыны керек, пәкеңмен енді салам папалам ғой, былай қатты да сөйлесіп жүрген жоқпыз, әйтеуір амансамыз, жақсы жігіт сияқты. Екеулеріңіз көріп қаламыз, бірақ екеуіңіз көріп қалған кезде қалай айтса болады, свободное общение болды да енді. Орысша келді. Еркін сөйлесесіздер кәдімгідей әңгіме барысында былай кәдімгі сіз де бүйтіп қолыңызды бүйтіп бір бірлерді түсіндіріп жатқанын өз көзіммен көргем. Бірақ біздің осы екі орындықтың сәл құдіреті бар да, келген адамдар бүйтіп болып қалады да негізі бәрі әйтеуір қанша қыздар өзімізден де өтті ғой сыртта басқаша ішке келгенде бүйтіп талай жігіттерді де көрген сыртта басқаша іште нақты бізге қызықсыздар кәдімгідей екеулеріңіз араңызда не болып жатыр, қандай әңгіме айтасыздар, осы сіздер жастағы кісілер қандай әңгіме айтады, қалай ойланасыздар? Кішігірім соны айта кетсеңіздер, біз жолыққанда мынандай керемет әңгімелер болды, отбасылық болмасы, өткен кеткен шақты еске алды, содан мынандай мораль шықты, сол моральдың біз енді таныстығымыз ары қарай былай жалғасатын болды деген сияқты бір сәр. Кішігірім, тәке, елес сіз айта беріңізші, ол кісі қазір орысшасын қорытып-қорытып бұратылы айтады да. Кәдімгідей маған қызық болды, сіздер жолыққан кезде не туралы әңгіме айтасыздар, қайға барып қыдырасыздар, парк аралайсыздар ма, кино көресіздер ма? Мен тамақтан кинодан шықпаймыз екеуміз, шынымды айтайын. Сіздер не істейсіздер жалпы? Бізде қандай сұрақ тұратырмыш, бірақ енді бір кәмпит бермес болмайды. Әй, Бұте абай, молодец. Осыны айттыңызшы, сіз айттыңызшы, Зарина ханым. Так. Біз кеше сөйлескенде жанұямыз туралы ғана сөйлестік. И то кеш батып кетті, сондықтан үйге ертерек бару керек болды. Бізде бір екі сағат қана уақытымыз болды. Екі сағатта жанұяңыз туралы барлық сағат жанұяға кеткен жоқ қой. Бес минут кеткен шығар жанұяға. Қалған бір сағат 55 минут не айттыңыз? Естідік. Біз бірге қыдырып жүріп қайттық. Сосын бәрекелді, рахмет. Келесі жолы егер таныстық жалғасып жатса, өкіл ретінде Бұте абайды арттарынан қосып, иә, бірге айтып отырасың, мынаны айту керек, мынаны айтпау керек деп барлығын үйретіп отыратын сияқты бауыржан. Егер таныстық жалғасса, жалғаса ма? Жалғасса, иә. Жалғасса, иә деп отырсыз. Талғат аға, біз мұндамыз, қайдасыз? Аударып жатсыз ғой деймін бірдемені. Былай басында так деп. Сонымен таныстық жалғаса ма? Тағы көрейік. Тағы көрейік. Рұқсатарыңыз болса. Өйткені сезім мүлдем ашылып кеткен жоқ. Сезім әлі ашылған жоқ, мүмкін әлі алда ашылады.